Бөлек атылған ауруларды қоздырушы таурин, иназит, амин қышқылдары, рибоза секілді микроэлементтер барын айтады. Ал қазақстандық кәсіпкерлер кәдімгі қазақ даласында өсетін сұңғыла шөбінің тамырынан энергетикалық сусындарды алмастыратын шай әзірлепті. Адамдарда барлығында энергия жоқ, әлсіздік, сол адамға бір мықты сергектік беретін қасиеті бар. Тамырдың қасиеті, мынау женьшень деген өмір эликсир деп атайтын болсақ, сол женьшеннен 5 есе мықты дейді. Ол тамырды бір жыл үзбей ішкен адамның бойында ешқандай дерт қалмайды. Енді сол бізде бар, қолда бар сол алтынға тұрарлықтай шөптің қызығын Жапония, Корея, Қытай елдері көріп жатыр дейді. Дәрігерлер болса энергетикалық сусынға сұранысты арттыру арқылы жастарымызға ауруды сатып алып жатырмыз деп дабыл қағуда. Айта кету керек, бүгінде Франция мен Германия елдерінде бұл сусындарды өндіруге мүлде тыйым салынған. Ирина Савичанцева, Табулхаиров, Информ бюро, Алматы.